Алматыдағы мектепте 7 жасар бала зорланды. Министрлік жағдайға қатысты пікір білдірді. Алматыдағы беделді мектептердің бірінде 7 жасар баланың зорланғаны туралы ақпарат тарағаннан кейін оқу-ағарту министрлігінің балалар құқығын қорғау комитеті мәлімдеме жасады. Бұл туралы Стан-кз ақпарат агенттігі хабарлайды. Комитет бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалғанын айтты. Жағдай комитет пен құқық қорғау органдарының бақылауында. Балалар құқығын қорғау комитетінің төрағасы зардап шеккен баланың анасымен және халықаралық мектеп басшылығымен байланысты. Отбасына көмек көрсетілді делінген хабарламада. Комитет сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен блогерлерге бұл оқиға туралы ақпаратқа мұқият қарауды сұрады. Жариялаған ақпараттарыңызға барынша жауапкерлікпен қарауыңызды сұраймыз. Біз үшін бала туралы деректердің құпиялығын сақтау және оны қоғамда таратпау маңызды. Бұл баланы және оның отбасын тыныштығы мен қорғауды қамтамасыз ете алатын жалғыз әдіс, деп шақырды комитет. Еске салайық, Алматыдағы беделді мектептердің бірінде 1-ші сынып оқушысы зорланғанын хабарладық.